В Усть-Каменогорске на предприятии «Кассинг» произошел взрыв, который привел к пожару и частичному обрушению конструкций. Известно о погибших и пострадавших, часть из которых находится в тяжелом состоянии. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы круиздік лайнерде хантавирустың бірнеше жағдайы тіркеді. Бұл аурудың жұқпалы екені және одан қайтыс болу жағдайлары да тіркелгені белгілі. На Хоргосе в зоне на стороне Китая произошел крупный пожар, в результате которого сгорели 17 казахстанских грузовиков. Причины происшествия сейчас устанавливаются китайской стороной. Шымкентте өзін қаржылық мониторинг агенттігінің экономикалық тергеу қызметінің қызметкері ретінде таныстырған ер адам ұсталды. Ол кәсіпкерді алдап тексерістерді шешіп беремін деп уәде беріп 25 миллион тенге алған. Каждая пятая пачка сигарет в Казахстане контрабанда. Из незакрытые бреши. На границе из бюджета страны ушло на уже свыше 3,5 миллиардов долларов. С каждой нелегальной пачки государство недополучает 400 тенге, и эту дыру закрывает ростом налогов и тарифов. ФБРК выпустил вторую часть расследования, и там есть на что обратить внимание. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые расследования. В Усть-Каменогорске продолжают выяснять причины взрыва на предприятии «Кассинг». Трагедия произошла на территории свинцового завода после хлопка пылеулавливающего устройства. Начался пожар и произошло частичное обрушение конструкции. В результате происшествия погибли 3 человека, еще 5 получили травмы различной степени тяжести. По данным МЧС, взрыв произошел в плавильном отделении электролизного цеха. К моменту прибытия спасателей на место уже наблюдалось открытое горение. Площадь пожара составила 120 квадратных метров, обрушение конструкции около 220 квадратных метров. Для ликвидации последствий были задействованы десятки спасателей, техника, кинологи, медики Центра медицины катастроф и беспилотник МЧС. На месте работал оперативный штаб, проводились разбор завалов и поисковые работы. Из пострадавших 2 находятся в тяжелом состоянии. Один мужчина с ожогами более 90% тела и поражением дыхательных путей находится в реанимации. Второй пострадавший госпитализирован с тяжелыми травмами позвоночника и проходит лечение в отделении травматологии. На фоне происшествия в Восточно-Казахстанской области проводится проверка состояния воздуха. Специалисты Департамента экологии ведут замеры в районе предприятия. Премьер-министр Олжас Бектенов взял ситуацию на личный контроль и поручил профильным ведомствам принять необходимые меры и доложить о результатах. Также создана специальная комиссия для установления причин аварии. Следствие рассматривает 2 основные версии – нарушение технологического процесса и нарушение правил охраны труда. По факту возбуждено уголовное дело. Расследование ведется по статье о нарушении правил охраны труда, повлекшем гибель 2 и более человек. Назначено более 10 судебных экспертиз, конкретных подозреваемых пока нет. Следствие ожидает заключения специалистов. МВ Хондиус круиздік кемесінің бортында хантавирусты жұқтырудың 8 жағдайы тіркелді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәліметінше, оның 5-еуі зертханалық түрде расталған, ал 3 адам көз жұмған. Әңгіме Андес вирус туралы болып отыр. Бұл адамнан адамға жұғуы мүмкін жалғыз белгілі хантавирус түрі. Алайда инфекцияны берілу үшін науқаспен ұзақ әрі тығыз байланыс қажет екенін атап өтті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Адханам Гебрейесус жағдайдың маңызды екенін айтты. Бірақ қазіргі таңда әлем халқы үшін қаупі деңгейі төмен деп бағалануда. Ұйым жағдайды бақылауда жалғастырып жатыр. Осы уақытта Швейцария билігі тағы бір жағдайды растады. Лайнер жолаушыларының бірі Цюрихтегі ауруханаға жүгінген. Қазір оған медициналық көмек көрсетілуде. Жолаушылар мен экипаж мүшелерін байланыстыратын халықаралық деңгейде бақылауда бастап кетті. Бұл вирустың әрі қарай таралуына жол бермеу үшін жасалып жатыр. Сондай-ақ кемеге арнайы маман жіберіліп, жолаушылар мен экипажды тексеру және қауіп деңгейін бағалау жұмыстары жүргізілуде. Бұдан бөлек Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Аргентинадан 5 елдің зертханаларына 2500 диагностикалық тест жіберген. Бұл вирусты анықтау үшін мүмкіндігін күшейту үшін қажет. Вирустың инкубациялық кезеңі 1 аптадан 8 аптаға дейін созылуы мүмкін. Негізгі белгілері – дене қызуының көтерілуі, бас пен бұлшық ет ауруы, жүрек айну, іштің ауруы және құсу. Алдын алу үшін мамандар кеміргіштермен байланыстан сақ болуға, тағамды жабық сақтау, бөлмелерді дымқыл тазалау және қолды жиі жууға кеңес береді.
Крупный пожар произошел на территории Международного центра приграничного сотрудничества «Харгос». В результате возгорания сгорели 17 казахстанских грузовиков. По данным ДЧС области Жетысу, пожар произошел 4 мая на стороне Китайской Народной Республики. Из-за этого сообщения о возгорании не поступали на казахстанские пульты экстренных служб, поскольку место происшествия находится вне юрисдикции Казахстана. Позже в акимате Панфиловского района подтвердили, что огонь уничтожил именно казахстанские фуры. Сейчас расследованием занимаются китайские компетентные органы. Именно они устанавливают причины и обстоятельства пожара. В казахстанских службах уточнили, что все разбирательства проходят на территории КНР. Однако владельцам и водителям пострадавших автомобилей пообещали оказать юридическую и другую возможную помощь. Стоит отметить, что Харгос считается одним из крупнейших транспортно-логистических узлов на границе Казахстана и Китая. Через этот центр ежедневно проходит большой поток грузового транспорта, поэтому подобные происшествия вызывают серьезное внимание со стороны обеих стран. Шымкентте өзін қаржылық мониторинг агенттігінің экономикалық тергеу департаментінің қызметкері ретінде таныстырған ер адам ұсталды. Ол кәсіпкерден 25 миллион теңге алған. Агенттіктің мәліметінше оқиға 2025 жылдың қыркүйегінде болған. Күдікті өзінің ДЭР қызметкері ретінде таныстырып, жергілікті компания басшысына тексеріс тізімінен медициналық мекемені алып тастауға көмектесемін деп сендірген. Осы уәде арқылы ол ірі көлемде ақша алған. Қазір күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыстық іс бойынша тергеу жүріп жатыр. Істің басқа деректері тергеу құпиясына байланысты жария етілмейді. В ноябре 2025 года Фонд Бюро расследований коррупции выпускал расследование о контрабандных сигаретах и показал, как их спокойно продают прямо у стен налоговой, в черных пакетах с отдельной кассой и отдельной выдачей. Теперь вышла вторая часть, и картина стала только хуже. Основной поток идет через Жамбылскую область, вдоль границы с Кыргызстаном. Серый рынок – это уже до 20% всех продаж в стране. Каждая такая пачка – минус 400 тенге для бюджета. Умножьте на масштаб, и станет понятно, откуда берутся новые налоги и растущие тарифы. Полный выпуск смотрите по ссылке в описании. Отдельная история экстрадиции. Генеральная прокуратура совместно с Интерполом вернула из России Бурю Сергея Павловича, и агентство по финансовому мониторингу разыскивало его с марта 2024 года по подозрению в контрабанде сигарет на 1 миллиард тенге. Детали по этому делу на ФБРК выйдут уже в ближайшее время. Подписывайтесь, чтобы не пропустить. На этом все. Ставьте лайк и подписывайтесь.